Аға, енді телеарнадан шықты біздің бағдарлама «Пендеміз ғой» деген. Соған байланысты сіз өз пікіріңізді білдіріп кетсеңіз. Енді бұл бағдарламаның маңызы бізге алдында хабар келді. Осындай жетесіз пендеден жеті түрлі сұрау болады, шабуыл жасалады деп. Енді маған таңдау берілді да, мұны бармай ақ қоюға да болады да, болса да шабуыл жасайды ғой. Бұлар дайындалып жатыр деп. Бірақ бұл енді ата жолының осы уақытқа дейін ең төменгі көшеде жүрген, төменге түскен солар ұстап алды деп, өйткені олар Құдайға енді қанша ізденгенмен ондай білім жоқ, я Құдайға жақындық жоқ, сосын оларда қарсылық болмайды да. Ол заңдылық, сол осыны пайдаланып, қазір біздің дін масқабымыз болсын, баршалық халық болсын, ата жолға жан жақтан шабуыл жасалды да, бірақ біздің қысқа ғана, кішкене ғана тобымыз осы білімін зерттеп жатқан, ақпақсылық меңгеріп жатқан бізге бірде бір жоламады. Бір ақ рет келді, ел биліктен ол мынау кейіннен барып мен естідім, Руслан деген бүкіл үкімет басындағы компьютердің басқарушы екен, яғни ақпарат. Сол келіп сұхбат алды, осындай камераларын алып, бірақ кейіннен аруақтар ескертті, ол барғаннан кейін алланың хикметіне жолығады деді. Ол қандай болды, ол өшіріп тастады ма жазғандарын, әлде басқа жағдай болды, білмеймін, сонан кейін үз түз кетті. Сол жігітке мен айтып кеткен тұм, Руслан, егер де сен үкімет басында жүретін болсаң, бұның бәрі ал, ғосыптан қайда бұры, 7-8 жыл бұрын ғой. Бұның арты келіп, соған келіп, тұғырыққа тіреледі. Мұна рухани бұл жаңғыры осы ел біліктен басталмаса, қалқы сондай ға түсетті мен бүкіл осы кәзір бүгінгі болатын жағын сөгіз айтшы өргенім. Бірақ олығынан ешқандай қабар болмады. Сол кезді айтын, бізге ата жолына ақпараттық, біз өзіміздің шындықты көрсетуге, сендер көмек беріңдер, бізге сайтқа жәрден беріңдер деген сайт ашылмайды. Өзі олардың осында жасайтын біле тұра, мен әдейі оларға бір үштерт, бір оқпан, бір сөздерді дайындап қойдым. Яғни олардың өздері сол Құранға, Аллаға, ортақ қосуға, болашақ тарихта қалсын деп. Солардың енді бәрін көбісін қиып тастапты, біреу ғана қалыпты. Ол қандай мынау Құранның 6 сүре 111 аятты, осында айтқан 42 сүре 51 сүрәтті аяттан кезде, сол өздерінде жүрген жаңағы дінді пікір пәтуа беруші, бұл деген сені атын айт деді, мен әдей атын айтпаймын, сан мен тап. Бірақ сол өзі кейіннен атын айтсам, соны қиып сапты, ол сол айтты, бұл кәпірлерге түсірілген аят деп, яғни Құрандың Аллаға ортақ қосылды. Құранда айтқан оқылан, Алла тағала сендерге ол Құран дегенді насихат үшін, рахмет үшін деп түсірдім деген. Ол дерген, сен кәпірлерге, мүміндерге мен деген бөлік ондай жоқ. Құранның мағынасы да бәрде сол адамзаттың осы ғылымды меңгеруге, мейлі ол кәпір болсын, мейлі мұсылман болсын, адамзат ортақ та қой. Сөйтті ол, бірақ енді ел шулады, ана кісі атын айтпады, оны білмейді екен деп. Сосын кейіннен барып мен жазым, бұл неге мұнау? Әрбір Құранның, әрбір аятын бекіт қойған, сол аятта тұрған сандар болсын, сүре сандар болсын, ол сол ойғуаты мінекей. Ол ойғуаты қиямет қайымға дейін Құранның саны сөз сақталған менде ой өзгеріп отырады үнемі. Соны Мұхаммед пайғамбарымыздың 100 жыл сайын атау сөзден ұғым өзгереді деген соң, яғни ол сөз мысал бұрынғы кәпірат деген сөз бар ма, ол сол кәпірат деген сөз алады да ертең 100 жылдан кейін ол басқа ұғым береді да. Сол сияқты анау ықтипат деп қазір тәуәсіл деп бәрін ойлап отыр ғой, бұлардың бәрі сол ойы өзгерді қазір, ұғым өзгерді, басқа ұғымдар пайда болды, соны пайдаланды, бүкіл діншілер алды да оның бәрін бұрынғы ұғымға байлап отыр. Құранда ашықтан ескен сендерге насихатты жұппен, пармен түсірдім деген. Яғни әр сөздің жұбы пар болу керек. Сол сияқты енді осындайдың соның санасыздығы бұл дәлелденді. Яғни мына санды білмейтін, есебін Құранның сан арқылы ойланылмайтын, табылмайтын болса, ол адам Құранды меңгеру мүмкін емес. Бір екіншіден ол 31 жасан балаға Мұхаммед пайғамбарымыздан да оны кәрімет қылып әкеп қойды. Мұхаммед пайғамбарымыз Құранды толық меңгерген қайда ол? Неге біз пайғамбар жас дейміз? 63 жасында меңгерген. Сол Құран толық меңгергеннен кейін барып, ол Мұхаммедтің өзі сұранып оны неге өтіп кетті. Мінекей, Рабының білімі аяқталды, Құранның бүкіл түсіп болды, ішке сол заманда болды, содан кейін Мұхаммед барып өзі сұранып, мен ақырет таңдайым деді, ақырет көрді. Міне, біз пайғамбар жасы дейміз, біз Құранды ойына толық жалғау үшін, біз пайғамбар жасына жетуіміз керек екен.
Менің өзім мысалы Құранды толық ойын аяқтан өткен жасым 61-де. Ол мүмкін 63 емес, 65 таяқтайын ба, 67 таяқтайын ба, әйтеуір бір уақыттарда мен сол ойын түгендеп шығамын. Яғни оның білімі болады әрбір аяттың. Осы заманға сайын бейнелейтін білімі болады. Міне осы жағдай. Екіншіден бұл жерде психолог деп жаңағы әйел затын алып келді, ол психолог емес, ол жанның қалай өсіп, қалай өркендейтін, ол жан ұятсыз дамымайтын, білмейтін, ол бәрін білімді оқылып алғанда халқын көзінше енді болашаққа ол да масқара. Онан кейінгі мынау айтқан жаңағы біздің өзін журналистпін деп таныстырған өзің ол білімсіз, біріншіден білімсіздігін, біріншіден сөз ұғымдарын түсінбейтін өзінің әдепсіздігін көрсетті халықтың алдында. Оны танитындарын таным. Осындай тағы да қағаздарыңыз. Енді мұнда мынандай болды, мен осыдан сұрадым ғой енді. Осы енді пендеміз бағырларым өтті. Біз енді қалай мынау Мұхаммед пайғамбарымыз айтқанда құлақ деп мазақтайтын екен. Егер Мұхаммед пайғамбарымызға бір айтылған сөз, ол дереу соны Алладан, Алла Тағаланың жауап келетті. Сол сияқты қазір осы ата жолында құлақ менмін мынау. Сол құлақты шақырды, мен әдейі барын соны Алла Тағалаға осылардың істеген сөздерін айтқандарын естісін деп. Сонымен мен енді қолын сұраттым ғой енді қалай болды деп. Оған жауап келді. Жауап келді, мына ол жерде қазақтың төрт бұлағы тыңдап тұрды деді. Төле би, Майқы би, Айтеке би, Қазбек би. Әруақтар, яғни. Әруақтар сол тыңдап тұрды деді. Сөйтіп әруақтар, иә, сөйтіп оны Михаил періштеге сол ұсыныпты. Жаңағы бірінші анау ғалым деген жүргізушіге сынақ түсті деді. Мінекей Алла Тағала ұсынды. Оның енді мына басы ауыратын, белғуаты жоғалады, яғни әтектік пайда болады. Соны аяққа салмақ түседі, ана қара күштердің бәрі сонда қуық үзіледі дейді, абырой төгіледі деп отыр. Бағдар шетінейді дейді. Мына пенде деген бағдарлама өз шетінейді, үлкен бір сынақтар болады. Сосын екі құлақта саңырауық, мешелдік жалғы үкімі түсті дейді. Ол енді оның өзіне байланысты қалам. Бұның бәрі Алланың үкімімен түсті, ол өзі ақталуға да, кешірім сұрауға да үлгереді. Сосын әдейі, болады. Бел қуатына зақым келеді дейді. Еркектік қасиетінен айырылады дейді. Әйел, оны бала шағасын өзі сондай бір, өзі өнген сондай бір берекетті жетінің соған ойран болады деп отыр шаңырағында дейді. Мұна тәкәпарлығы дейді, су сепкендей басылып, ертең оны елес сияқты, бұл жігітті еркім елемейтін жағдайға жетеді дейді. Мінекей, абырой беделінен айырылды деген сол ғой. Сосын жаңа бір кемпір бар, мен дейді ата жолын мен зерттедім, оның ана бастығы бар екен деп, мынау біздің ауылымызға тіл тигізді мен дегенде, мен оны үндемей отқан сем айтыңқырас екен дедім да. Көбірек сол жамандаса екен, соны үстерінде құсса екен деп, мен іштей қайта тілеп отырдым да, айтыңқырасын деп, үндемей отқан себебім бір сом. Оған дейді енді мынау екі көз жанарына сынақ түсті дейді, яғни онда катаракт көзінен отын, соқырлық пайда болады көзінде мінекей, жаңа кемпірге. Жаулығы қараланады, яғни ақ жаулық туатынан айырылады. Аруақтарға сондай не жасаған. Жамбыл атан кезінде бұлардың бабалары бар екен, ол кісінің жамбыл атасын найза ұстаған қара жалтып ұстаған әулие бабасы бар екен дейді. Солардан енді ол бұйрық түсіп тұр дейді. Өз аруағын өзі жазалайын деп тұр дейді да. Белден шойылып жүре алмай қалатын болады. Сосын теңбіл алапес сияқты теңбіл түседі терісіне дейді, темір тұсау салынады дейді түркіменек. Мінекі осылар ол да енді бұған ескерту ғой енді. Бұл бола ма, болмай ма, ол өзінің тәубесіне байланысты. Оны енді сатып алу керек ол, құрбандық беру керек, басқарып. Енді қазір мен сұрадым, анау дінші деп жүрдім, 31 жаса. Құранды сенің анау Құран жаттап алып, маған қарсы шығып отқан, бұның бәрі кәрім. Сөйтсе ол бір екі баласы бар әйелмен түсіріп, қара әйелмен тұрып жатыр дейді. Қара әйел деген қандай, ол түрінің қалған емес, яғни қараланған әйел. Екі баласы сонымен тұрып жатыр. Ол енді осы мынау бақсылықтың қасіреті оған тиеді деп отыр да, тіл тигізді дейді бақыны. Мазағына дейді, соған дейді, өзіне дейді, көңіліне қаяу түседі, мына жазушылық өзі шығармашылық жазушы ма сондай екен. Сол қасиет тоқтайды дейді. Оны жалаң баспалақ алды, білдімен дейді, жүрегіне ақау түседі дейді. Құран жат, сүйінбай атады, шаншуға алды, қарадақ салады дейді. Ми қабыршағының қатпарына дейді, соған не түсі дейді енді, салмақ түсі дейді. Яғни ол қандай мұна, гематома бастаған, бас ауырын пайда болады да, сонда. Сосын мұна қара дұға жасаған дейді, бір ненің дейді, жаңағы арамданған дейді, қара дұға жасаған бір әйелдің қолын тамақ ішкен ба, сонымен аласқан дейді. Сонымен дейді, ол арамдықтың қыспағында тұр дейді өз дейді.
екі көзіне нұр жоғалып кеткен дейді. Шында өзің қарадым, мен шында нұр жоқ өз, нұр жоғалады дейді. Сонымен дейді, білімге сүйеніп, ол осындай сөз жерде мен сұрасам, ол сөз жердегі сол қызметші екен. Шамал ақшаға сатылып, қаны шау жасауға, соған жүрген сол жерде сол телерінің өзіне жұмыс істейді екен ол. Соған сатылып жүр дейді, әр неге. Бір жаңа ит сияқты дейді, әр нәрсеге айдақтап қойып қойатын. Психолог әйелге. Психолог әйелге. Мына білімге сүйенеді дейді, бақсы кішкентай балалармен жұмыс жасайды дейді. Бәйдібек атаның белгісі бар дейді, тау бөктерін, сол енді оны перілісін шығарады дейді. Перілген соң жаңағы әйел, психолог әйел. Оның еркек ібілісі екен еріп жүрген оған. Оған. Иә, оған еріп жүрген. Оны дейді, өзі үш баланы жатырын қыздырып тастаған екен. Соның қарық үстір дейді. Психологта? Иә, бір ұл баласы бар екен. Ақылы кемістеу дейді. Сол баланың дейді, көп ойлап жылайды екен дейді. Балаға да өзін кесір тиіп тұр дейді. Жаңағы сол психолог әйелдің. Өзі, яғни ол күйеу сол тастап кеткен бе сонда екен де. Өзін көрін бе, өзін басына қаншама нәрсе тұр, сөйтіп жүріп ол енді ол әруақ терісті біліміне сүйеніп, өзіне жамандықтың бәрін жинауды. Өзі қана құрпысынан тырнағы өскенінен дейді, сонан білегі арамданған дейді. Құрпысыменен. Енді жаңа Нұрбек Бектау деген жаңағы енді келдік. Жаңа өзін діндермін деп жүрген. Сол мекеден жұмыс істейді дейді, дінсіздік дейді оны. Көп білемен дейді. Қандан білім деп асқатап кеткен дейді, сайқымазақ дейді. Сосын жасырын жалдамалы дейді бұл. Тұрған дейді. Жағымпаз дейді, алдампаз дейді, алдампаз дейді. Асқазан дейді, әбден арамданған дейді. Жұтқынша қарамдан қыспақта тұр дейді. Діннен хабар жоқ дейді. Алдау дейді ана. Діннен хабар жоқ дейді, тек әзі жаттап алған әжейін. Ана жерін өзін тәпсір оқып алды. Енді осының кесірі өзіне тиеді дейді. Қара сайтанның мазағына ұшырады дейді. Кешірім жоқ дейді оған дейді. Кешірім жоқ дейді. Кешірім жоқ. Екі тізерлеп кейін келіп мына кешірім сұрайды дейді да, сондай жағдайға келеді дейді. Ол қайдан сұрайды? Осы ішіне дейді, екі тізерлеп тұрып. Бұл дейді, енді мынау әбілістің шақшысы дейді. Сондай қызметші дейді. Бұлай тылсымнан бұл әбілістің қарнесінде тұрған сақшы дейді. Бір 25 мыңға дейді, дүниеге сатылып жүр дейді. Ол не 25 мың деген? Қап-қар әйелмен тұрады дейді. Неке жоқ дейді арада. Ай, алда екі бала бар дейді. Ол әйелдің дейді. Әкешесінің араларында бұларында үлкен бір араздық бар екен, түсінбеушілік бар екен өз мана баланың. Енді партияшыл дейді, анасының дейді, екеуі түсінбейді бір-бірін дейді. Сосын өтірік жаңа пайымдайды дейді, төс қағады дейді. Бірақ дейді, бұнда дейді, ұйымдастырушылық бір партияшыл дейді, өз бір партияға мүше ме сондай екен. Нұр Отанда ма, өз ұйымдастырғыш дейді, соғысын дейді, сондай қабілет келді, соғысын дейді, жүрген жерінде алдап соғуға бейім дейді мінекей. Осындай ақпарат түсті, дінтанушыға. Қалғандарына да бәріне сұрату қойды, бұны біз айтап отқан себебіміз. Дінтанушымыз Құран жаттаушы деген дұрысқа. Иә, дінтанушымыз ол Құран жаттаушы. Бұны айтып отқан себебіміз, бұған қазір осы мына кезінде тілмен ұрағырып бүкіл тілшілер, мына жазушылар, мына діншілердің бәрі ата жолына, мына садақадан тиіп, халықты осындай қорқынышқа салып, қазір соның жемісін енді жеп жатыр. Енді бұл деген өзі бір қайтып келетін нәрсе ғой. Осы істеген нәрселердің бәрі кейін қазір солардың басына қыспақ қойып түседі мінекей. Алла тағаладан үкім түсті. Оның қалайда осынан құтылу жолын енді не істейді енді олар. Кезінде жұртты садақадан тиетін болса, енді оған 11 алды, мысалы 11 садақадан сондай салық түсіп жатыр. Біреулерге 9 ірі қара шаласын деп түсіп жатыр. Яғни сол айтқан сөздерін, иә, сен соны өзің дүниеңнің бәрін шасып сатып аласың енді. Көрдің ғой жұртты. Садақадан мына осы жұртты ғой садақаменен кедейлетіп жатыр дедім. Енді сен сол кедейлікті мен өзің сатып аласың. Дүниеңменен иә болмаса, онда балаңа, басқаңа осындай қыспақ түседі, ажал түседі, әртүрлі нәрселер бола береді. Бұл соғыс енді ғана басталды енді. Енді Құдайдан бұл жауап басталды. Сондықтан бұны халыққа бұны ескерту керек. Бұл біздің енді бір жаңа ішімге бір қарғап, мына көбісі айтып қарғап отыр деп. Бұл қарғыс емес. Бұл Алланың сол жаратып қойған кезінде қарғысы, соған біз қарғысты өзіміз деп табамыз мінекей. Сондықтан
мына тыңдаушы, мына жамағат, мына ештен кеш жақты, біреуің балаң бар, біреуің осындай бір әйтеуір дүниенің қызын көрсін деген осындай жасқа кеткенде, Алла Тағаланың сені жас кезінде сынамайтын себебі, сен мына жастарды қазір қанша сынақ салғанмен де олар оны түсінбейді мінекей. Мінекей бұл өзің ақылың толып ең түсінген уақытта, сол кезде Алла Тағала сол бүкіл жас кезінде істеген нәрселеріңнің алдын алып келеді мінекей. Сол қайғы қасірет деген. Әйтпесе жаңа ғана 31 жасар басқан мына дінші кәдімгі қарапайым білімдерді жаттап алды да оның санын білмейді, аяттың санының тұрағын білмейді, оның сөздің ұғымын білмейді, сөйтіп жүріп ол халықты өйтіп азғырып жатыр. Серік табыл деген бір сөзге байлатты, қаншама халықты қорқытып, біз соған сол халық сенді, қазақ аңқаулығы сол, ойпырмай олар арабияны оқып келген, олар құранды оқып келген, ол жатқа біледі деп соған сенді, ақырында солай осы жағдайын бізді қасіретке әкеліп соқтырды мінекей. Бұл енді қияметтен енді қанша адам ол өзін алып шығады, бұл да бір үлкен алдымызда сын. Сондықтан бұл жерде не керек енді? Бұл жерде мына ел биліктің саясаты өзгеру керек мінекей.